Қазіргі таңда біздің елімізде міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесі жұмыс жасайды. Ол жүйенің жұмыс жасау қағидаларына сәйкес барлық еңбек ететін адамдар міндетті төлемдер аударуы тиіс. Бұл төлемдер 5 түрлі әлеуметтік тәуекел туындаған жағдайда азаматтарға ары қарай беріліп отырады. Ол мынандай жағдайлар. Бірінші, еңбекке қабілеттілігінен айырылуына байланысты. Екінші, жұмысын жоғалтуына байланысты. Үшінші, жүктілікпен бала тууына, сондай-ақ жаңа туған баланы асырап алуына байланысты. Төртінші, 1,5 жасқа дейінгі бала күтіміне байланысты. Сондай-ақ осы міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесіне қатысушы қайтыс болған жағдайда оның қарауындағы адамдар да төлем алуға құқылы.